Гульнара Мундеева. Ақиқатларды айтуға тайынсыз ғой. Айтамыз. Жақсы ғой ақиқат деген. Тұр деген. Мұжыттай жеткеріп, оны монтажылап апару деген. Бұл да кәсіп. Оны әме жақсы көре бермейді. Адамды өсіреп ол негізінде критика. А мақтау сені тоқтатып қояды ғой. Көзінше мақтап, бұл жасайтын жер жоқ. Осы мінезім болмағанда мен осы дәрежеге жетпес едім. Енді болды, оқыдым. Енді мен сен ұстаз боласаң. Осы рамканың ішінде жасап үйреніп қалғанбыз, қой ұят болады. Жаман болсаң, сүрініп атсаң, сені сүйемейді. Сенің үстіңе күледі. Қане сонда ақиқат? Сева или Гүлнара біреудің үстіне гап айтып қоямын. Аяушылық, мынау қыз бала екен ау деген нәрсе болған жоқ та, сонша қақымал суықтарда зорға жеттім дегенде маған дверь с той стороны закрой, дейді. Былай айтсам да жақпайды, былай айтсам да жақпайды. Чемоданы собери, давай езжай в себе в Қарақалпақ, дейді да маған. Бір нәрсе болды, чемоданыңды жина, кет, Қарақалпаққа кет. Бегана машинан үйдің алдында түссем де өзімді қолайсыз көремін. Сәл иілдім, бірақ сынбадым. Ең дүниеде аңсат зат біреуге ақыл беру. Эстрада жолында ешкім болған жоқ қой. Менен алдында. Мен еш суатқа ешкім түсіндіре алмай қойдым. Эстрада жүрмесі басқа. Неге ешкіммен Қарақалпаққа ұнам еткенім жоқ. Әзірге енді аузым қызып кетеді бұны айтсам, не? Конкурсқа барып әмудің бойында деп айтайын. До свидания, дейді. Мен айтпасам кім айтады? Мен айтпасам тағы біреу айтады ертең, бір 10 жыл, 20 жылдан кейін, да? Мен бір қосықты айтайын, бір 50 мәрте айтып жүрген шығарман. Болмайды. Мына жер мынандай. А болады ғой оларым. Айтсаң айт, айтпасаң ғой, Қарақалпақта жүрсең не? Қойшы, не? Бұл істемейміз, болды, ақшасын қайтып